Түркі дүниесінің темірқазығы, облысымыздың орталығы болып белгіленген көне қаланы оң өзгерістер күтіп тұр. Түркістан Қазақстанның рухани астанасы деген атына сай болу керек, дейді облыстың бас сәулетшісі. Қаланың бас жоспары осы маңызды тұстарды қамтиды. Қаланың көлемі 2-3 есеге ұлғаяды. Жобаға сәйкес 35 мың гектар болып белгіленуде. Құрылыстың өзі кезең-кезеңімен жүргізілмек. Облыс орталығы болғаннан кейін өздеріңіз білесіздер, бұл жерде әкімшілік іскерлік орталығы болу керек. Бұл жерде барлық әкімшіліктен бастап, әкімдік ғимараттарынан бастап, мына облыстық басқармалардың ғимараттары, облыстық прокуратура, сот, мына жаңағы ішкі істер, осының барлықтары бұл жерде болады. Одан да басқа әлеуметтік нысандар болады, ол енді мектептердің бәрі үлкейеді, көбейеді. Облыстық әкімшілік іскерлік орталығы Түркістанға кіре берістегі оң жақ бөлікті алып жатқан 670 гектар аумақты қамтымақ. Мұнда орталықтан бөлек жаңа үлгідегі зәулім тұрғын үйлер халықтың тұрмысына қажетті нысандар бой көтереді. Айта кететін тұс, ақылды қала жобасы аясында жаңа технологияларды кеңінен пайдалану қарастырылған. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі төңірегіндегі аумақта да өзгерістер болады. Бас сәулетшісі жаңашыл жобалардың тарихи құндылықтарымызды сақтауға бағытталғанын нақтылады. Мавзолейдің айналасы, осы айналасының барлығын, осыған келетін жолдары мен демалатын жерлердің барлығын үлкен жоба жасалынды. Ескі қала деген, ескі қала Түркістан деген. Осыған мысалы айтайық, 88-де 9 гектар жерге республикаға қарайтын, мәдени министрлігіне қарайтын жер болатын болса, айналасында тағы да соншама жер осы облыс, өзіміздің облысқа қарайды, осының барлығына біз жобалар жасады. Түркістан тек облыс орталығы емес, түркі тілдес елдердің мәдени орталығы саналады. Осыған байланысты жұмыстарда назардан тыс қалмасы анық. Сондықтан заманауи құрылыс нысандары салып, игі бастамаларды жүзеге асыруға қазақстандықтардан бөлек шетелдік мамандар да тартылады. Бұл ретте құрылыс шығыс сәулеті үлгісінен орындалады. Өркен Мырзабек, Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.